Жалағаш ауданының Еңбек ауылында 100 жасаған кейуана тұрады. Есімі Бәти Аманбаева. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңда аудан әкімі 100 жасаған ғұмыр иесін құттықтап, сый-сияпат табыстады. Сондай-ақ биыл бұл елді мекендегі батыр аналар ансамблінің құрылғанына 30 жыл толып отыр. Ерекше әжелермен тілшіміз жүздесті. Өткен ғасырдағы төңкеріс, аштық, соғысты көрген Бәти әжей ауыл шаруашылық саласында тынбай тер төккен жандардың бірі. Биыл 100-ші қысты қарсы алып отыр. Мерекемен құттықтай келген аудан әкімімен әңгімелесіп, ақ тілегін жаудырған кейуана әлі де тың. 100-ге жету деген үлкен бақыт апа. 100-ге жету. Мыңдаған адамның біріне бұйыра ма, бұйырмай ма? Біздің ең үлкен байлығымыз сіздер. Алдымызда жүрген анамыз, мақтанышымыз. Иә, сол мына сіздің мерейтойыңызбен. Мұнан соң аудан әкімі батыр аналар ансамблінің 30 жылдық мерейтойына арналған салтанатты шараның куәсі болды. Еңбектегі батыр аналар ауданның демографиялық ахуалына үлес қосып қана қоймай, өздерінің әндерімен қазақи салт-дәстүрлерді ұстануымен талай жылдардан бері елімізге танымал. Отбасылық құндылықтарды насихаттаған көрмені тамашалаған қонақтар әжелердің әуелеген әнін тыңдады. Тоғыз батыр анадан құрылған ансамбль 1988 жылдың 7 наурызында алғашқы концертін қойды. Уақыт өткен сайын санын арттырып, өз шығармашылықтарын жан жақты дамытқан өнер ұжымы өңір мәдениетінің дамуына өлшеусіз үлес қосты. Кейінгі буын өнеге алатын талай істің басында жүрген ақжаулықты аналар ұлттық тәрбиені ұлықтап келеді. Бүгінгі ансамбльдің сонау 88 жылы құрылған кезінде негізін қалануына Кеніш Жұмалиева, Орынкүл Балтабаева, Ұзақ Еспанов, Балдай Садықова, Зоя Сейдуллаева сынды аға буын өкілдері ұйытқы болған. Халық түсінігінде елдің алғысын алғанның болашағы жарқын болады деген сөз бар. Өнерлінің қол алтын, өлеңшінің сөз алтын деген дәмсіл де батыр аналар ансамблінің қоғамдағы орнын айғақтап тұр. Алғашқы қадамдарын елдің батасымен бастаған бұл өнер ұжымы өз ауылдарымен ғана шектеліп қалған жоқ. Жаңадария, Ағарық, Калинин, Аққұм, Шаған, Мырзабай, Мәдениет, Жаңаталап ауылдарына сонымен қатар аудан орталығында гастрольдік сапарларда болды. Өнер үлгілерін көрсетті. Ансамбль мүшелері де уақыт өткен сайын ширай бастады. Құрамы да толығып 26 адамға жетті. Мерекелік шарада батыр аналар ансамблінің жаңа буынын халыққа таныстырып, оларға өз аманаттарын табыстады. Сондай-ақ ансамбль мүшелеріне құрмет көрсетіліп, сый-сияпаттар табысталды. Әрине, халық деген қанша маржиналды, халық өзінің ықыласын білдіріп жатыр. Біздің осы батыр аналардың құрылғанына бері біздің халқымыздың алдында өзіміздің бала-шағаларымыз тәрбиелеумен қоса келіндерді тәрбиелеп, ұлттық дәстүрімізді ұмытпай соларды жалғастырып, әрмен қарай жетілдіре берсін деп үлгі-өнеге көрсетіп келдік. Қазір біздің ансамбльдің үлкені, ең үлкені 85 жаста, ал ең соңы 70-ге әлі болмаған 69-68 жастарда. Әрине, бізде енді 70-ден асып кеттік, біз кейінгі ұрпақтарымызға өнеге үлгі көрсетіп, өзіміздің шамамыз келгенше соларға тәрбие бердік деп ойлаймыз. Әр жылдары әжелердің ән әлемінде жаңа қырынан танылуына сүбелі үлес қосқан жандарда бұл күні өз құттықтауларын жолдап, әз аналарға өз ілтипаттарын білдірді. Бір батыр аналардың тек өнер ән айтумен ғана шектелген жоқ, жалпы қоғамдық саяси ахуалдың тұрақталуына, әр жас отбасыларының тұрақты отбасы болуына, олардың өнегелі үлгілі отбасы болуына және ұлттық тағам жасау тәсілдерін, ұлттық құндылықтарымыздың, салт-дәстүріміздің ұрпақ бойына сіңірудегі еңбегі орасан деп айтар едім. Ансамбль жетекшісі Рахия апайдың ұйымдастырушылық қабілетінің жоғарылығын енді айтуымыз керек осы тұста. Осы өздері зейнетке болса да ай сайын әлеуметтік тұрмысы төмен, өмірдің қиын жағдайына тап болған отбасыларға өздерінің зейнетақыларынан қаржы жинап, соларға қолұштарын берді. Батыр аналар әрқайсының оннан да жоғары бала тәрбиелеп, оның арасында өздерінің бос уақыттарын осындай тиімді пайдаланып, бірігіп, ән салып осындай дәрежеге жетті. Үлкен еңбектің арқасында, ізденістің арқасында, сондықтан да аналарымызға ұзақ ғұмыр тілеймін.
енді осыдан бір 20 жыл бұрын менде осы аналармен бірге жұмыс жасаған жайым бар. Ол кезде қыз халық шығармашылығы орталығында жұмыс жасаймын. Сол кезде бұл батыр аналар өздерінің халықтық атағын қорғау керек екен. Соған бізден кішкене болса да үлесіміз болсын деп келіп бір 10 шақты күн осы аналармен бірге жұмыс жасадым. Сол кездегі өзіме түйгенім үлкен бір сабақ алып, бұл аналарға үйретуге емес, үйренуге келгенімді сол кезде сезіндім. Бұл күні ауылдықтар жаңа кәсіпкерлік нысанының ашылуына да куә болды. Ауыл азаматы Еңбек жер серіктестігінің директоры Шакизат Қанысқақовтың жеке қаражаты есебінен 200 адамға арналған Асылзат мейрамханасы мен шағын маркет ел игілігіне пайдалануға берілді. Елді мекендегі түрлі әлеуметтік шараларға қолдау көрсетіп келе жатқан кәсіпкер 9 адамды тұрақты жұмыспен қамтымақ. Асқар Тәжиев, Бекболат Әбден, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.